ассалаумалейкум құрметті көрермен сыр өңіріне тән дәстүрлі жыршылық өнер өкілдерінің орындауындағы жыр термелерді үлкен сахна мен эфирден айлап жылдап әрең көріп жүрміз ерекше қарым қабілетті талап ететін асыл қазынамыз неге лайықты деңгейде дәріптелмей жатыр осы және өзге де сауалдарға жауап іздеу үшін үлкен өнердің аманатын арқалап 30 қырық жыл елдің ықыласына бөленген жыршы қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері профессор алмас алматовты бүгін студиямызға арнайы шақырып отырмыз қош келдіңіз рахмет ә, арнайы бағдарламамызға байланысты түсірілген таспамыз бар сол таспаны көріп алып хабарымызды ары жалғастырсақ қазақ халқының рухани жәдігерлерінің ішінде мақтаныш етер бай мұрасының бірі халық әндері музыка зерттеушілерінің айтуына қарағанда халқымызда бес мыңнан аса күй он екі мыңға жуық ән бар көрінеді 19-шы ғасырдың екінші жартысында салсерлер қалыптастырған қазақтың кәсіби ән өнерін бүгінгі күні жас ұрпаққа үйрету одан әрі дамыту мақсатында астана қаласындағы қазақ ұлттық өнер университетінің дәстүрлі музыкалық өнер мамандығы нағыз таланттарды дайындауда қазір аллаға шүкір осы халық орындайтын орындаушылардың саны өте көп мысалы бір жылдың ішінде құрманғазы атындағы консерваторияда бес бала бітірсе біздің қазақ ұлттық өнер университетінде бес бала бітіреді мен орта есеппен есептеп отырмын одан кейін ә, жүргенов атындағы академияда бес бала бітіреді сонда жылына 15 осы халық әндерін орындаушы әншілер мамандар даярланады киелі қара домбыра мен қарт қобыз сүйемелдеуімен айтылатын халық әндері мен жырларын дала төсінде насихаттап жүрген бүгінгі шәкірттердің шабыты шыңнан шырқалады бұл бекзат өнердің киесін киген өнерлі ұрпақтың бейнесі бұл арқа батыс сыр жетісу мектебінің халықтық ән өнері балуан әндері көптеген әндері табылды енді осы өңірдің тумасы құлтұманың он беске тарта табылды ә, одан кейін мына тайжан ақынның бірайдың туған жиені сол кісінің көп әндері табылды осы әндердің барлығын қазір жік жігімен жіктеп енді алла бердісі, осы үлкен кітап жазып жатыр жазып жатырмыз Осы бірнеше аймаққа бөлінгенмен негізгі мақсат негізгі қазақ қалғандерінің, пластикалық қалғандерінің халық жарыққа шығару сол қазақ халық насихаттау ә, балаларға үйрету негізгі біздің мақсатымыз жалпы қазақ ұлттық өнер университетінің дәстүрлі музыкалық өнер факультеті жанынан халық ән жыр мамандығы бойынша кафедра ашылыпты ол енді осыдан үш төрт жыл бұрын ашылған білеміз 2010 мың жылы бірақ сол кафедраның жұмысы бүгінде қалай дөңгелеп жатыр қалай жүріп жатыр біріншіден қазақ даласындағы жыршылық жыраулық өнердің тарихи бастауы ол сонау архон енесей деп жүрген сынатасқа қашап жазылған тоны көкпен пен арнап айтылған мадақ жырдан бастау алады сол ұға. жыр бүгінгі таңдағы қазақ әдебиетінің мәдениетінің ғана бастау емес біздің жыраулық дәстүрдің тасқа таңба басқандай қалдырған тарихи бастау деп қарағанымыз абзал ал бүгінгі таңда егемен ел дербес мемлекет болған ә, қазақ өнеріне оның ішінде қазақтың ұлттық дәстүрлі өнеріне деген айрықша көңіл бөлініп отыр бұл жөнінде құрманғазы атындағы ә, мемлекеттік консерваторияның жанында сол секілді қазақ ұлттық өнер университетінің астанадағы жанында дәстүрлі музыкалық өнер факультеттері құрылып қазіргі таңда өзіміз жұмыс істеп отырған қазақ ұлттық өнер университетінде дәстүрлі музыкалық өнер факультеті онда дәстүрлі өнер ә, күй дәстүрлі өнер жыр дәстүрлі өнер ән мамандықтары бойынша қазақстанның жер жерінен талантты ұл менен қыздар шақырылып білім алып жатыр мақсат ұлттық өнердің мұрагер ұрпақтарын мемлекеттік сай бүгінгі таңда кәсіби білікті маман және ә, кәсіби орындаушы есебінде бүгінгі рухани кеңістікке мінекей жетілдіру сондықтан да біздің алдымызға қойып отырған міндет осы халық өнерпаздарын қазақ ұлттық өнер университетінде кәсіп кәсіби білікті маман есебінде дайындау деп түсінеміз осы халықтық ән жыр кафедрасынан шыққан түлектер сол жерде оқып жатқан бүгінгі біздің жыршыларымыз жалпы бүгінгі біздің саясатымызға бүгінгі біздің еліміздің қоғамның болмысына қаншалықты үлес қосады деп ойлайсыз өзіңіз өте жақсы сұрақ 1987 мың бірінші рет алматыда құрбанғазы атындағы uh -huh. мемлекеттік консерватория жанында алғашқы қалғаны кафедрасы ұйымдастырылды ол кезде ә, ректоры дүйсен ағамыз болатын uh -huh. ә, білікті маман профессорлар әсия мұхамбетова саида еламанова секілді гүлзада омарова сәуле өтағалиева дина амирова секілді ленинградтан москвадан қорғап келген қазақтың фольклорынан қазақтың әншілік күйшілік өнерінен қорғаған жас мамандар келді сол кезеңдерде мәселе қойылды неге консерваторияның жанынан қалғаны кафедрасы ашылып біздің әншілеріміз бенен жыршы жырауларымыз бұл жерде дәріс алмайды міне осы күн тәртібіне қойылды ғы. да нәтижесінде бірінші қалғаны кафедрасы консерваторияда ұйымдастырылып бірінші сол кафедраның меңгерушілігіне міне біз өзіміз сайландық нәтижесінде ә, сол қыздар педагогикалық институтында қызмет жасап жатқан профессор ә, ә, әмина нұғыманова апаларымыз бастаған педагогикалық үлкен ә, тәжірибесі бар ғалымдар шақырылдып бірінші қалығаны кафедрасы ашылды онда бірінші қабылдаған студенттеріміз бүгінгі таңдағы бекболат тілеухан ержан қоспармақов одан кейінгі буындарда буындардаы ә, берік жүсіпов эльмира жаңбергенова ба бастаған ел елдегі талантты балаларды қабылдай бастадық біздің шәкірттеріміздің дені тек қана орындаушы деңгейінде емес біздің ғылым менен білімге мәдениетке еңбек сіңіріп бара жатқан бүгінгі қоғамның ортасында жүрген деп толық айтуға болады екен yeah, ғой өйткені біздің алдымызға қойған міндеттің өзі сол тұғын бүгінгі таңда ә бүгінгі жастарды қабылдауда қалай жұмыс жүріп жатыр деген тағы да бір сұрақ туады ғой ол енді әрине біздің бүгінгі оқыған домбыра тарталатын, ө, ортамызды ән айтып жүрген ө, елге көрініп жүрген жастарымыз болса ол бір, бір жағынан ал енді біздің мына көрші шығыс жағымыздағы сонау моңғол жеріндегі болмаса мына түркиядағы болмаса тағы да басқа шетелдердегі біздің осы домбыраға әуес жырға әуес ән жыр айтып жүрген бауырларымызды тарту мәселесі жалпы қол алынған ба сондай дүниелер қазақ ұлттық университеті жанындағы дәстүрлі Үмі. музыкалық өнер факультетінің мамандар мен ақылдаса отыра университеттің ә, ректоры айман қожабекқызы мұсақожаева мынау сіз айтып отырған Үмі. дәстүрлі жыр мамандығы бойынша онды бітірген талантты балалардың алынуына мінекей жеңілдік жасалынып отыр болмаса қазақ ұлттық өнер университетіне келу үшін музыка мектебін музыкалық колледжді бітіріп келу керек қой бұл жеңілдік өте жақсы жасалып отыр және айта кетейік биыл ә, біздің университеттің жанынан ә, айтыскер төрт талантты бала қабылданды айтыс сонда дәстүрлі өнер жыр дәстүрлі өнер ән дәстүрлі өнер айтыс дәстүрлі өнер күй деп дәстүрлі өнер өкілдерін енді мінекей бүгінгі таңда төрт бала талантты баланы сынақтан өткен қабылдап отырмыз мақсат айтыс өнерінің жоғарғы оқу орнында кәсіби білікті мамандық есебінде жіктеліп дайындалуына лайықтап сондықтан да ә, дәстүрлі өнерге жасалыныпжатқан жеңілдіктер мен мүмкіндіктер ә, бүгінгі таңда өте жақсы мақсат тек қана соны әрі қарай біздің дамытуымызда әнші жырауларымыздың бір жеке осы ә, концерттік ә, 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 бағдарламаларын осы аз көреміз шын айтқан кезде осыған не деп жауап берген болар едіңіз жуықта қызылорда облысының мәдениет күндеріне байланысты қызылорда облысының ә, жыршы жыраулары келіп мына қобыс айында бір екі сағатты үлкен мереке жасадық сол секілді қызылорда облысының әкімінің қолдауыменен атақты әбуілқасым фердаусидың шақынамадастан дастанын халық ақын тұрмағамбет ізделеу жыр күйінде отыз жетінші отыз алтыншы жылы аудар қырық мың жол дастанды мұра қылып бізге қалдырған еді сол қырық мың жолдық шахнаманы өткен жылдың ә, желтоқсан айында президенттік орталықта 22 екі жырау сыр бойының өзіміздің шәкірттерімізбен қосыла 22 екі жырау алпыс сағат күйіне жырлап шықтық ал алпыс сағат бойына сөйтіп оны ә, күйтабаққа шығарып үлкен кәдімгі халыққа ұсынып отырмыз сонда бір дастан 22 екі жыраудың жырлауында алпыс сегіз сағат күйіне жырланып отыр демек ә, жыршылық өнер жыраулық өнер біздің еліміздің ортасында өмір сүріп жатыр оның аға өкілдері аға буындары ортаңғы кәдімгі өкілдері және мектеп жасындағы шәкірттерімізге дейін жыршылық жыраулық дәстүрге деген өзінің ынта ықыласын білдіруде мақсат енді жаңа өзіңіз айтып отырған соны теледидар концерттік залдар арқылы халықтың алқалы жиынына мол пайдаланып ділдің де тілдің де мәдениеттің де дамуының үлкен зертханасы есебінде халыққа насихаттай білуде алматыда қармақшы ауданының әкімшілігімен осыдан жеті сегіз жыл бұрын жыраулардың үлкен ә... жиынын өткіздік одан кейін ә... шиел ауданының әкімі... ә... ә... арқасында қазақ ұлттық өнер университетінде нартай бекжановқа арнап үлкен конкурстар өткізіп ә, басына кәдімгі жеңіл көліктер қойып өткіздік ал енді ол өзіңіз айтқандай ә, былайынша жанашыр адамдардың ғана ықпалымен болып жатыр ал егер бұны мәдениет министрлігі арқылы ә, жалпы халық болып жүйелі түрде ә, мерекелеп отырса нұр үстіне нұр бұған дейін астана күндерінде үлкен ұ, жиындарда ұ, бүкіл түркі дүниесінің жыраулары ашықтері, бақшылары жиналып орта азиядан жиналатынбыз ол да бір мереке болатын бірақ бас аяғы бір күн екі күнде өте шығады ғой ал бізге егеменді ел мемлекет біз астанамызға дәстүрлі өнер өкілдерінің өздерінің мәдени орталығы мен театрын соғатын уақыт жетті өйткені алдыңғы буындары жаңағыдай дәрежеде бір ғана айтыс ішінде 15-тен астам ғылым кандидаттары бар айтыскерлік өнер бүгінгі таңда бүтіндей институт болып өзінің күш қуатына ие болды сонда халық қалықтық трибуна есебінде айтыскерлерді күтіп отырады демек жырау жыршылар да сондай өнер бүгінімен ғана қызық ертеңімен кемелдейміз ғой ал mm -hmm. ә, бүгінгі қызығына ғана қол соққаннан болашағын менің өміршең қылып орталық дәстүрлі өнер орталығын салып mm -hmm. соның ішінде айтыс менен жыршы жыраулардың күйші домбырашылардың ә, бишілердің мінекей үлкен орталығын айналдырса әлемді әлемдік өркениетке өнер биігіне шығатын баспалдақ болар жаңа өзіңіз айтып отырған төрт мектеп сол дүниені мына бакалаврға дейінгісі енді ол мектеп қой былай сол мектеп қабырғасында осы оқулыққа енгізіп осы бүгінде осы ә, министрліктерге айта отырып және де осыны біз ана ә, ән сабағы дейміз ә, болмаса ә, математика болмаса ана тілі сабақтар бар ғой осы сабақтар секілді солардың қатарына енгізбеске деген бір ә, сауал ойыма келіп отыр сіз қалай қарайсыз осыған әрине жекелеген аймақтарда мысалға сыр бойында ә, арал аралда нұртуған ақынның мектебі деп жиналып ә, аудандық мәслихаттың шешіміменен қаржы қаражатын бөліп беріп мінекей ә, жыраулар мектебін ұстап отыр кеше ғана бұқар жырау ауданында бол, бұқар жыраудың ескерткішін ашып бұқар жыраудың ә, ауданның орталығында бірінші жыраулардың сыныбын аштық бекболат тілеухан ініміз бар, әніміз бар ә, сол жердің азаматтарыменен сонда дидар хами деген ініміз айтыскер ақын өзі жыршы болып бастаған еді сол мінекей мынау тұрған қарағандыда байқап отырсыз ба алпысқа жақын мектеп жасындағы балалардың барлығы өткен жылы конкурсын өткізгенбіз сонда қарағандыда бұқар жыраудың толғауларын жатқа айтатын оқушылардың конкурсын бөлек Бұхар жырауша толғау жазатындардың конкурсын бір бөлек а бұқар жыраудың толғауын домбырамен орындаған оқушыларды бір бөлек тыңдаған уақытында халық көзінен жасалды ау біздің өнер өлмеген екен ғой деп а кеше облыс әкімі аудан әкімдері мінекей ауданда үлкен таудың басынан бұқар жыраудың ескерткішін ашқан уақытында біздің өшкеніміз жанып ұмтылғанымыз есімізге түсіп жатыр сондықтан халықтық өнерге халықтық қамқорлық керек дейтін жеріміз осы соңғы жылдары шәкірт тәрбиелеп жатқаныңызды білеміз жалпы өзіңізден озған ә, асып түседі ау деген шәкірттеріңізді айта аласыз ба ұстаз ретінде бізден талабы да озып уақыты да озып тұрған шәкірттеріміз бар олар ұлжан байбосынова филология ғылымдарының кандидаты консерваторияда кафедра меңгерушісі болып мінекей бес алты жыл қызмет жасады ал енді одан кейін серік жақсығұлов осы кездегі жыршылық жыраулық өнердің алдында келе жатқан азаматымыз ол қазір қызылордада көшенер үсенбеков атындағы жыраулар үйінің директоры болып жұмыс істейді сол секілді ұм, шолпан бейімбетова доцент қорқыт ата университетінде қазіргі жыраулардың кәдімгі ұстазы соның Ө үлкен ақылшысы болып отыр сол секілді руслан ахметов ал кішкені кеше ғана бітірген күнсұлу түркпенова халықаралық республикалық конкурстың неше дүркін лауреаты болды айта берсе толып жатыр сондықтан жыршылық жыраулық өнерге ұм, талантты ұл қыздарымыздың қызығуы бұл бізді қуантады өйткені ай ортақ күн ортақ қара жер ортақ еліңнен шыққан ер ортақ данадан қалған сөз ортақ дейді жыраулардың сөзі даналардың сөзі ал сол сөзді біз ғы. уақыт уақытыменен белес белесімен бүгінгі ұрпаққа насихаттап отырсақ біз үлкен сауапқа қаламыз ал ал дәстүрлі өнер дәстүрден жат өнер бұралқы өнер дейтін өнердің түрі көбейіп кетті ғой ал ә, біздікі атадан балаға мирас жүз жылдық мұра мың жылдық мәдениет сол өнер сондықтан да дәстүрлі жыр ән өнері күй би өнері бұл біздің өнеріміздің төрт тағаны деп солай бағалаймыз дұрыс айтасыз енді дәстүрлі өнер ол енді ұрпақтан ұрпаққа ә, бізге осы ә, ауыз әдебиеті арқылы да одан кейін ә, жазба әдебиет арқылы да жетіп отыр ғой осының бәрі енді өзіңіздің ә, енді тәрбиелеген ә, шәкірттеріңіз туралы айттыңыз жалпы өзіңіздің ұрпақтарыңызда өзіңіздің балаларыңыздың ішінде бар ма? осы өзіңіздің жолыңызды қуған алланың берген бес перзенті бар бесеуі де ер бала дәулет бағдат шахмардан зейнулла ғайнулла деген жігіт оның бесеуінің де өнерге ә, бейімі өте жоғары әсіресе ә, соңғы егіз зейнулла ғайнулла деген жігіт ол екеуі де күй өнерінен де жыр өнерінен де осы кезде халыққа өз әлінше қызмет етіп жүрген азаматтар ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі дейтін дәстүр ғой екі заманды салыстырып көрсек қазіргі дәстүрлі әннің тыңдаушысы кім жалпы бүгінде ән өнерінің жыр өнерінің күй өнерінің ә, тыңдарманы қалың қазақ біз осы кездері бізден өте көптеп келіп сұрап алып жатыр ә, жыршы жыраулардың ә, жаңағы ә, күй табақтарын әрбірден соң жаңағы кішкентай салып жүретін ыы ә, салып жүретін ә, нелеріне дейін флешкасына дейін жазып алып кетіп жатыр демек халық ақылы бар сауабы мол өлеңдерді тыңдауға құмара сауабы өлендіше... мол өлең ол біздің ата бабамыздан қалған ә, терме насихат өсиет толғау арнау хисса ә, дастан сауабы мол бүкіл ұлттың тарихына тән өлең сіз енді қазір ұлттық өнер университетінің профессорсыз дәстүрлі өнер факультетінде түсушілер арасында бәсеке соншалықты тартысты деп айта аласыз ба бәсекелікті еу отбасынан бастап қалыптастырады өйткені өнердің тал бесігі ол оттың басындағы атананың ананың тәрбиесі шын сейістер ат қояды желде тұрған құлынға дейді ал енді бала жетіліп 18-19-ға келген уақытында бойындағы өнерді өзінің белгілі ұстаз я болмаса белгілі педагогтардың алдында ә, шыңдап келіп барып бізге келеді ау әрине сол келген уақытында әзіресе биыл қазақ ұлттық өнер университетінің ән кафедрасына келген әншілер менен жыршылардың қарасы бізді өте жақсы қуантты заңгерлік оқуларға болмаса осы мына техникалық вуздарда соңғы кезде әсіресе содан кейін мына ауыл шаруашылығы оқу орындарында бір орынға он баладан бір орынға жеті баладан келіпті бір орынға жиырма баладан келіп жатыр деген әңгімені көп естиміз де ал сіздерде қалай жалпы біздерде енді бір орынға төрт баладан келсе ол үлкен жетістік себебі бұл өнер бұл өнер барып үйренемін емес бұған дейін алла өзіне бөлекше дарын қондыратын ғана жастар келетінін ескеру керек ал жаппай келе салып келгеннен кейін үйрене салам дейтін өнер емес қой сондықтан бұған ең талантты да дарынды топ келетінін еске сақтағанда ол үлкен жетістік бізге тілегіңіз болса айтыңыз тілек астананың орталығынан дәстүрлі өнер өкілдерінің бөлек театрын ашу әбден керек ақ қобыланды алпанысты жырлайтындай алқалы жиын халық мерейленіп өзінің жыршы жырауларын әншілерін тыңдайтындай бізге театр керек егер ол болса онда түп қазығы өнердің астана болатынына кәмпіл сенеміз рахмет тағы да сізге шығармашылық табыстар тілейміз рахмет құрметті көрермендер осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды бүгін бізде қонақта қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері профессор алмас алматов болды естеріңізге сала кетейін бағдарламамызды бмтв нүкте кз сайтынан да көре аласыздар келесі бағдарламада жүздескенше сау саламат болыңыздар